Қайырлы күн құрметті оқушылар, бұл бізде 70 күнде 140 есеп жобамыздың 24-ші күні. Бүгіндікке мынадай бір параллельді ряса теңдеу бойынша есепті қарап көрейік. Кеше бір оқушымыз жіберген екен. Есептің берілгені бойынша қалай 4 оксид мен германий 4 оксидінің 36-та 1 грамм қоспасын толығымен натрий гидроксид ерітіндісімен өңдегенде дейді 54-те 7 грамм тұздар қоспасы түзілді. Бастапқы қоспадағы оксидтердің массалық үлесі дейді. Енді бұл бізде жаңағы 4-ші атопшаның элементтері, олардың оксидтері көбі екідайлық қасиет көрсетеді. Мысалы SnO2 болсын, германий O2 болсын, бұлардың барлығы сілтілермен әрекеттеседі және тұз су түзеді. Мына жерде натрий станнаты деген SnO3 деген тұз түзеді, H2O. Дәл осылай германий O2 менде 2 натрий OH, натрий 2 германий O3 плюс H2O. Енді бізде мына 2 оксидтің жалпы массасының қосындысы берілген. Бұл 36-да 1 грамм дейді. Енді бізге мына жерде тұздардың жалпы массасының қосындысы берілген. Бұл бізде 54-те 7 грамм. Бізге мына бастапқы оксидтер қоспасының массалық үлесін сұрайды. Яғни қайсысы қанша пайыз деген. Онда бізде мыналардың зат мөлшерін X және Y деп алсақ, олардан түзілетін тұздардың зат мөлшері де X және Y болады. Енді молярлық массаны есептесеңіздер, SnO2-нікі 119-ға 32-ні қосасыздар 151, мына жерде 73-ке қосасыздар 32-ні 105. Онда бірінші теңдеуіміз мыналардың массасының қосындысы 36-та 1, онда 151X плюс 105Y тең 36,1-ге. Енді екінші теңдеу. Мына жерде де масса. Енді әдетте көп жүйенің есептерінде біреу зат мөлшері болатын еді, мына жерде екеуі де масса. Онда мыналардың да МР-ін есептейміз. Натрий станнаты бізде қанша болады? Натрий 2 46, жағы 62-ні қосамыз, сонда 213. Енді мына жерде бізде 105-ке 62-ні қоссақ 161 или 171 ма? 105 105 плюс 167 екен. 167. Әмір. Онда екінші теңдеуіміз 213X плюс 167Y тең 54-те 7. Қараңыздар, бұл жерде ештеңе қысқармайды. Бізде әдетте біреу X, Y болса оңай болатын еді. Енді мына жерде біз Гаусс әдісін қолдансақ, мына X-ті жою үшін бізге бірінші теңдеуді 213-ке көбейтеміз, екінші теңдеуді 151-ге көбейтеміз. Енді оны қандай санға қысқаратын білмейсіздер ғой. Онда біз мына сандарды алдық та өздері бір-біріне көбейттік. Енді мына жерден оны көбейтпей-ақ былай жаза берсем болады. 151X көбейтілген 213, ол қазір қысқарып кетеді ғой. Енді 105-ті 213-ке көбейтсек 22365 шығады екен. Ал енді 36-та 1-ді 213-ке көбейтсек 7689-да 3. Бұны енді калькулятормен көбейтесіздер. Екінші теңдеуіміз 213X көбейтілген 151 дейсіздайын. Бұл еткен бәрібір мына екеуі қазір қысқарады ғой. Плюс енді біз 167-ні 151-ге көбейтсек 25217 болады екен. 25217 тең 54-те 7-ні 151-ге көбейтеміз. 8259,7. Так, енді екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтайық. Сонда мына X-теріміз жойылып кетеді. Мынау жаққа жазайын. Y-іміз қанша қалады? 2852. 2852 Y қалды. Ал X-те мына 8259-дан 7689-да 3-ті азайсақ 570-те 4. 570,4. Енді осыдан Y-ті тапсақ 570-те 4-ті 2852-ке бөлеміз 0,2 моль шығады екен. 0,2 бұл бізде германийдің зат мөлшері, германий оксидінің зат мөлшері. Онда оның массасын табамыз. Масса германий O2 қанша болады? Онда зат мөлшерін молярлық массаға көбейтеміз. Жаңағы 0,2-ні көбейтеміз 105-ке. Онда 20,10-нан қанша бізде? 20,1 ма? Әлде 21 ма? Так, онда
5'ti 2'ye бөлсек 21 ya. Мына жерде жоқтап 21 грамм шығады. 21 грамм. Енді сол 21 граммды біз бөлеміз. 21 граммды бөлеміз. Жаңағы 36-та 1-ге. Сонда оның массалық үлесі шығады. Массалық үлес Германия 2, 21-ді бөлеміз 36-да 1-ге, көбейтеміз 100-ге. Осыдан бізде жоқтағанда 58% шығады екен. Демек, біздің бастапқы қоспадағы Германия оксидінің мас үлесі 58. 58-де 42 деген жауап дұрыс екен. Болды. Бұл есептің жалпы шығарылуы осылай. Енді бұдан оңай жол жоқ па, бұдан басқа лайфхак жоқ па десеңіздер, бұл жерде жоқ. Өйткені бұл жүйенің есебінде біз теңдеулер жүйесін құрамыз. Енді тағы былай да бір жасап көруге болады. Бірақ ол барлық осындай есептерге сәйкес келе бермейді. Ішінәрі есептерге. Мысалы сіздерде SnO2, одан біз не алдық? Натрий 2, SnO3 алдық. Енді Германия O2, одан біз не алдық? Натрий 2, Германия O3. Енді қарасаңыздар, мына оксидтен, мына тұзды алдық. Бізге берілген оксидтердің массасы берілген 36-да 1 грамм деп. Мына тұздардың массасы берілген 54-те 7 грамм деп. Енді бізде бұлай жасауға болады. Мысалы, мынаның айырмашылығы не деп болып тұр? Айырмашылығы натрий 2O-да. Натрий 2O-да. Мына жердегі айырмашылықта натрий 2O-да. Біз натрий гидроксидін қостық, бірақ қараңыздар, мына тұзбен оксидтің айырмашылығы натрий 2O. Онда біз бұлай қосымша бұлай бір теңдеу жасасақ болады. Онда бізде натрий 2O-ның массасы қанша болады? Мына жерде 6, мына жерде 18. 18-де 6 грамм натрий оксиді. Енді оның зат мөлшерін тапсаңыздар, зат мөлшері натрий 2O 18-де 6-ны бөлеміз 62-ге. Мына жерде 3, 6, 18, 0-де 3 моль. 0-де 3 моль. Егер мынаны x десек, мынау x, мынаны y десек, мынау y, мынау x, мынау y, енді сонда бізде мынандай жүйе құрылады. X плюс y тең 0-де 3. Ал мына жерде бізде оксидтердің массасының қосындысы 151x плюс 105y тең 36-да 1 деп. Осы жүйені шешсеңіздерде бізде дұрыс жауап қалып келеді. Бірақ қайталап айтам, бұл барлық есептерге бірдей қолданылмайды. Бізде бастапта берілген сілті деп берілді ғой. Бірақ сілтіні біз мына оксидте, мына тұзды алдық деп, мынандай система құрып, енді осыдан екеуінің айырмашылығы натрий оксиді болып тұр. Екі жағдайда бірдей. Сосын бізде қалған масса натрий оксидінің массасы деп массаны сақтауымыз бойынша. Осылай да есептеуге болады. Бұны сынап көріңіздер. Бірақ бұл барлық есепке сәйкес келе бермейтінін ескеріңіздер. Енді дәл осындай бір есеп сіздерде қорғасын оксиді мен кремний оксиді берілген. Олардың реакция теңдеулерде дәл жаңағындай плюмбатпен бізде силикат түзіледі. Сонда мынандай тұздар қоспасы түзілді дейді. Бастапқы қоспадағы оксидтердің массалық үлесі. Бұны өздеріңіз шығарып, жауабын комментарийге жазып кетерсіздер. Аман сау болыңыздар, ертең кездескенше.